Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Мен Мұсабаев Ерболмын, футболдан жаттықтырушымын. Жаттығымызды бастамас бұрын, денемізді шынықтырып аламыз. Келесі жаттығуымыз дене қозғалысымен кез келген 5 әріптің суретін саламыз. Бірінші А әріпін саламыз. Келесі әріп Ә әріпі. Әріптердің суретін салған кезде сіздердің аяқтарыңыз, қолдарыңыз, денеңіз бәрі іске қосылады. Г әріпі. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу әріптердің суретін бір аяқпен саламыз. А әріпі. Ә әріпі. Б. В. Әріптердің суретін салған кезде біз денеміздің балансын сақтау керекпіз. Г әріпі. Жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығуымыз сол қолмен және оң аяқпен кез келген 5 әріптің суретін саламыз. Бірінші әріпіміз А әріпі. Ә әріпі. Б. Міндетті түрде суретті салған кезде дененің балансын сақтау керекпіз. В. Г. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығуымыз допты табанның ішкі жағымен жүргізіп, фишкалардың арасымен жүреміз. Біздің жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығуымыз допты табанымыздың сыртқы жағымен жүргізіп, фишкалардың арасымен жүреміз. Жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығуымыз табанымыздың ішкі және сыртқы жағымен допты жүргізіп, фишкалардың арасымен жүреміз. Жаттығу аяқталды. Құрметті достар, сау болыңыздар. Салауатты өмір салтын ұстанып жүріңіздер.